Өліспей, беріспейміз. Алматы әкімдігі жыр болған самал үш ықшамаудандағы құрылысты тоқтату үшін жоғарғы сотқа шағымдан бақшы. Бұл туралы қалалық жоспарлау және урбанистика басқармасы мәлімдет. Есте болса, былтыр күзде Медеу ауданының тұрғындары аулаларына салынып жатқан жаңа ғимаратқа наразылықтарын білдірген болатын. Сөздерінше, онсыз да жүрерге жер жоқ аумақта құрылыс жүргізілсе, үйімізге кіре алмай қаламыз деп шулады. Кейіннен әкімдік тұрғындардың сөзіне құлақ асып, құрылыс компаниясынан қажетті құжаттарды қайтарып алды. Алайда ауданаралық экономикалық сотқа жүгінген құрылыс компаниясы жеңіп шығып, күні кеше жұмыстарын қайта бастаған. Қазіргі уақытта қалалық жоспарлау және урбанистика басқармасы азаматтық процессуалдық кодексінің талаптарына сәйкес Қазақстан Республикасының жоғары сотына кассациялық шағым дайындады. Азаматтық процессуалдық кодекске сәйкес кассациялық шағым беру мерзімі 6 айды құрайды. Алайда басқарма оны Қазақстан Республикасының жоғары сотына 3 жұмыс күні ішінде жібереді.